Біз бүгінгі таңғы хабардың қонақжай студиясына келген мейманымызды таныстырайық. Барлықтарыңыз жақсы білесіздер. Сіздердің ең сүйікті айтыскер ақындарыңыз болған. Әлі де ақын, әдебиетші, филолог деп жалғастыра берейін ба? Балғынбек Имаш бүгін бізде қонақта. Бәке, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Қайырлы таң. Біздің көрермендеріміз бір қуанып қалған шығар. Бұл студияға Балғынбек Имаш келді деп. Көптен көрмеген. Ассалаумағалейкум. Қайырлы таң, қазақ елі. Тағы да қайырлы таң дейміз. Енді, бәке, келе жатқан мынау Рамазан айы мүбәрәк болсын. Өзіңіздің шығармашылығыңызда, жалпы өміріңізде қандай жаңалықтар болып жатыр? Біздің көрермендермен бөлісе отырсақ. Енді, арасында да бүгін кешке бір керемет, берекелі сондай ай кіріп жатыр есігімізден. Ол 12 айдың сұлтаны болған Рамазан айы. Осы айдың келуімен барша қазақстандықтарды, ислам мұсылманды шын жүректен құттықтаймыз. Осы айды берекелі өткізуімізді, лайықты түрде өткізуімізді бәрімізге Алла нәсіп етсін. Енді Рамазан келісімен әрине ол бәрімізді өзгертеді ғой. Рамазан келеді деп бүгін мысалымен таңғы хабарға келіп отырмын. Мүмкін емес жағдай еді негізі. Енді шығармашылық адамы деген қалай, біз сол айтыстың маңайындамыз ғой. Енді жастардың айтысы, студенттердің айтысы, оқушылар айтысы, сонда қазылық қылып жатырмыз. Қазір енді соңғы кездері бір өзімнің әлі жыр жинақтарым, айтыс жинақтарым әлі шықпаған еді. Осы уақытқа дейін біздің өзіміздің жалқаулығымыз ба, соны жиыстырып, құда қаласа биыл жарыққа шығармақпын. Сонда шығармашылықпен айналысып отырмын, бір екі-үш кітабым шығарсам деймін. Сәттілік тілейміз. Енді жаңа оразадан бастап қалдық қой. Енді бір мынандай сұрақ бар, жыл сайын қойылады, бірақ биыл да қойылуы тиіс сұрақ. Бұл ораза ұстаған адам жаңағыдай қандай жағдайда оразасы бұзылмайды деген сияқты. Енді жаңадан ораза ұстайын деп жатқан адамдар үшін бұл енді қажетті ақпарат деп ойлаймын. Сондықтан қандай жағдайда ораза бұзылмайды, қандай жағдайда жалғастырып кетуге болады деген сияқты бір екі сұрақты біздің көрермендер үшін айта кетсеңіз. Иә, ораза әрине бұл өзім отбасымызда ата әжеміз намаз оқыған кісілер еді. Совет үкіметінің өзінде мен әжелерім намаз үзбей кетті. Әкеміз енді коммунист болды таза. Миллиард пұт отанға астық беремін деген агроном еді, агроном баласымыз. Бірақ кішкентай күнімізден кәлимамызды үйретіп, мен өзі мектеп жасынан бастап ораза ұстадым. Осы 20 жылдан асып кеттік әзір. Қарап отырсам 25 жыл ширек ғасыр болып қалыпты ораза ұстағаным. Әр ораза сайын білімім толығады, өткен оразамның кемшіліктерін біліп отырамын да. Сондықтан да ол дұрыс, жыл сайын ол қаншама адамдар жаңадан келеді, жаңадан бастайды, бұл діннің есігінен кіреді деген сияқты. Сонда көптеген білместіктер болып жатады, сұрап жатады, жылда қайталанатын сұрақ, сол түкірігін жұтса, ораза бұзылады ма, бұзылмай ма, байқамай ішіп жеп қойса не болады деген сияқты сұрақтар ғой. Сондықтан енді ораза деген таңның атысынан күн батқанға дейін ұсталатын бір керемет ғибадат. Ол тек ішіп жеуден тыйылу емес, ол жалпы бүкіл жамандықтан тыйылу, жаман нәрсеге қарамау, жаман сөз сөйлемеу. Тіпті сенімен біреу төбелесіп ұрысуға дайын тұрса, сені балағаттап жатса да оған қарсы мен ораза едім деп қана жауап беретін сондай бір сабырдың айы, берекенің айы. Сондықтан енді жаңадан ұстаушылар болса, Алла сондай мейірімді осы ниет еткен оразаларыңыз қабыл болсын. Бұл өте бір сауапты ай. Жаңағы біз енді дін маманы емеспіз, бірақ 25 жыл өзіміз ораза ұстап, отбасымыз сол дінімізбен салт дәстүрімізді қатар ұстағаннан кейін біздің естіген нәрсеміз осы ораза ұстаған адамдар қияметте жәннаттың Раян деген қақпасынан кіреді деген сүйіншіні естиміз. Сол Раян қақпасынан баршамызға кіруді Алла нәсіп етсін. Енді оразада жылда айтып отырмын ғой, өзім де жыл сайын білімім толыққан сайын өткен оразаларымның кемшілігін, өз оразаға адам құлшынып кірген кезде осы биыл қатырам құлшылықты деп кіреді. Бірақ шыққан кезде бізде күтіп қалған көрермен бар екен, тікелей эфирге байланысқа шығып жатқан, қосып көрейік. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Есіміңіз кім болады? Сізге де қабыл болсын. Балымбек аға, сізді көргеніме қуаныштымын. Рахмет, рахмет. Мен де осы сұрағым бар мынау. Белгілі сыншы Әшірбек Тұрай айтыста театр элементтерін көрдім деген екен. Екі адам сөйлеп айтысып отырған көз салтты көндіре алады. Мен содан осы театр
айтса, театрдың элементтері көрілген екен. Осы театрдың сатира элементін алғаш айтқалып деген сізде есептейсіз ба? Және мынау әндерге пародия жасау сахнаны айтады. Осы идея қайдан келді? Бұрын ақындар осындай жасаған ба? Рахмет, мен де қуаныштымын бауырым. Енді Әшекең Әшірбек Сығай ағамыз енді айтысқа, ол кісінде қатысы болды, талай айтыстарымызға қазылық еткен еді. Әрине, ол кісінің айтыс туралы білдірген пікірлерін, айтқан орынды сындарымыз әрқашан жақсы қабылдайтын едік. Әзірде енді сол кісінің айтқан сөздерін мысалға келтіріп жатсыз ғой, өйткені Әуезов Мұхтар ағамыздың өзі айтыста театрлық бір элементтер бар екен, ол кісі де айтқан болатын. Жалпы айтыс деген сол театр жоқ кезде, теледидар жоқ кезде, радио жоқ кезде, журнал жоқ кезде халықтың құлағы, көзі, аузы, театры, ойын сауығы бәрі болған ғой. Синтез өнер. Бұл синкретті өнер, бірнеше көп қырлы өнер дейді ғой. Ал енді жаңағы пародия, айтыстағы сатира деген, айтыс пен сатира ол бастан егіз. Бұл халықтың көңілін көтеру үшін той думанда халықтың өзінің ойлап тапқан өнер түрі ғой. Енді қазақта ғана бар деп айтамыз, бірақ бұрындары көшпелі халықтардың бәрінде болған деседі. Қазір 21-ші ғасырда технология, инновация дамыған заманда қазақ пен қырғызда ғана сақталып отыр. Енді мен өзім айтыстағы сатира мен юмор деген тақырыпта кандидаттық диссертация қорғадым. Сонда байқағаным, бұл сатира деген айтыс деген ол баста сатирамен суарылған дүние екен. Өйткені Құлманбет деген қазақтың бір керемет ақыны бар. Сұрасаң менің атым Құлманбет, менің атым Құланаян, Құланаян екенім әлемге аян дейтін Құлманбет бар ғой, Жамбылмен айтысатын. Сол өзінің шәкірттеріне үйреткен кезде ақын деген арғы бергі тарихты білу керек, сол жағдайдың бір шәкірттеріне үйрететін үш негізгі мәселесі бар екен. Соның бірі, сен өлеңіңді, сөзіңді әзілмен суғарып отыруың керексің, өйткені халықтың барлығын назарын өзіңе бұруың үшін сөзіңе әзіл араласа жүру керек деп шәкірттеріне бірінші міндет қып қояды екен да. Ал енді жаңағы әндегі пародия деген ол біз алып келген дүние емес, ол да айтыста әуелден бар. Кешегі жаяу мұсалардың, кенендердің әндеріне қарап отырсаң, бұл айтыстың тексті таза. Қыз едің, сен бір байдың өтпей жүрген, келгенше 25-ке кетпей жүрген дегеннің бәрі айтыстағы. Болмаса мен өзім әрі ақын, әрі батыр, қайда отыр ақын қыздар, бермен шақыр ой жайлау ой, сықырып айдақардай ақын келсе мүдірмей қызыл тілім сайрады отыр ой жайлау ой. Ән болғанмен мәтіннің барлығы айтыста айтылған біреумен диалог екені көрініп тұр да. Сондықтан енді айтыста бір мақаммен бір сарында бәленбай уақыт халықты ұстап отыру мүмкін емес. Сондықтан да халықты жалықтырмау үшін өз батырлар жырының өзін орындаған кезде біресе 11 буын, біресе арасында қара сөз айтып, арасында 7-8 буын мен басқа мақамға салып түрлендіріп, қырғыздың манашылары тіпті құйрығымен жорғалап кетеді ғой. Сол сияқты көрерменнің көңілін тарту үшін ол мақам әуен сазды ауыстырып отырған өте тиімді тәсіл. Студиямызға хабарласып жатқан көрермен бар екен. Рахмет, сұрақ өте сауатты болды. Қайырлы таң. Қайырлы таң, сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Қайырлы таң. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Бағымды жаға сәлемен сізге, қамыңыз қалай? Рахмет, жақсы айналай. Балқаш қаласынан тыңдап тұрмын, есімім Аяу. Қайырлы таң. Бағымды жаға бір сұрағы бар, өнер адамдар танымал болсын, өз өздеріне көбірек пиар жасап жатады ғой. Сіздерден кезде айтыспен танысыңыздар, тағы басқа қандай тәсілдерді қолданасыз осы танымалдығын дарыттыру үшін, елдің алдында көбірек зардағын жүру үшін, осы өнер адамдардың өз өздерін пиарлауына жалпы қалай қарайсыз үшін ойыңызды білгім келеді. Енді сұрақ түсіндіңіз. Балқаш қаласының тұрғындарына жалпы Қазақстанға сәлем. Балқаш деген Бағдат деп естіп қойдым, Бағдат қаласының өзі. Бағдат все спокойно деп сұрайын деп едім. Балқаштың халы аман болсын. Енді ол жерде ары бері жолдан өтеміз ғой, Алматыға бара жатқан кезде бір сондай бір түтіндерді көрген кезде жанымыз ауырып кетеді, халқымызға жанымыз ауырып. Енді танымалдылық деген біз танымал болайық деп болған жоқпыз арасында. Өзі айтыс деген халықтың бір ішкен асын жерге қоятын сондай өнер түрі ғой. Бірақ біз айтысқа шыққан кезде қазіргідей көп телеарналар жоқ,
ұлттық бір екі арна болды. Ұлттық арна мен Хабар арнасы, кейін Ел арна шықты. Сонда бір 3-4 арнаның ішінде Инстаграм жоқ, ол кезде ұялы телефондар жоқ, сол кезде айтыс деген хабарды бүкіл қазақ, есі қазақ күтіп отыратын. Сол кезде бір эфирден жарқ ете қалсаң, бүкіл Қазақстанға танылып кететін мүмкіндік болды сол кездері. Ол бар. Енді түріміз типичный образ деймін, қандай түрімізден де халық көп танып қояды. Енді бір арнай танымал адам болу үшін бір тер төгіп еңбек сіңірген жоқпыз. Аллах тағала өзі бере салды. Сіз студент кезіңізден танылдыңыз ғой? Иә, мектеп оқушысы кезінен деп қойсаң, ары қарай жазды. Мектепте жүрген кезде кәдімгі республика көлемінде эфирге шыққан кезде. Иә, енді мектептің өзінің ішінде қыздардың арасында танымал болдым мен, өйткені жігіттерге өлең жазып беретінмін деп қойсаң, иә. Қазір енді оның жолы көп, бірақ енді негізі атақта, абыройда, беделде, даңқта бәрі Аллахтың қолында, дүние екеніне көзіміз жеттіресің. Тағы бір көрермен бар екен бізге байланысқа шығып жатқан. Әрине, әрине, әрине. Қайырлы таң, сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Біз сізді тыңдап тұрмыз. Алло. Қайырлы таң. Ассалаумалейкум. Уағалейкум салам. Қай жерден? Ташкент. Ташкенттен. Біздің есіміңіз кім болады? Хабар арнасы. Есім Асхат. Асхат. Сіздің сұрағыңыз? Ташкент. Жақсы. Өте қуаныштымын. Сұрағыңыз бар ма? Ташкентте қазақтар атынан айтыс ұйымдастырмақ дейді. Сол айтысты. Теледидардың дауысын сәл басып қоясыз ба? Сол айтысты ұйымдастырмақ дейді ағаларыңызбен. Сұрағыңыз жылдамырақ. Сол айтысқа шақырдыңыз деп тұр ғой. Сіздерге кім арқылы шығамыз, соны білмей жатырмын. Жақсы, сұрақ түсінікті. Ташкентте айтыс ұйымдастырмақ ойымыз бар еді, жоспарымыз бар еді. Соны сіздермен қалай ақылдассақ болады, қалай байланысқа шықсақ болады деп жатыр? Өте жақсы. Ташкентте өзіміз құда болғанбыз. Ташкент қазақтарының Өзбекстанда көптеген қандастарымыз тұрады. Өте қуаныштымын. Мен жылына бір рет барып тұрамын. Ондағы қандастарымызға да дұғай-дұғай сәлем. Алла Рамазан айын сіздерге де, біздерге де мүбәрәк қылсын. Айтыс ұйымдастырылса, әрине бұл екі мемлекеттің достығының бұрыннан келе жатқан мәдени түбіміз, тіліміз, дініміз бәрі ұқсас халықтарымыз ғой. Бірақ сол қазір келген жаңа басшының саясатымен біздің екі елдің арасында бір жылымық, жылы бір қарым-қатынастар жол ашылып жатыр. Сондықтан егер алдағы уақытта осы біздің қазақтың өнерін дәріптейтін, сондай рухани күш беретін осындай шаралар атқарылып жатса, біз барып атсалысуға, шәкірттерімізді жіберуге, болмаса өзіміз де баруға құба-құппыз. Енді бізбен қалай байланысқа болған кезде тікелей эфирдің телефонын да айтамын ғой дейсіз. Дайректке хабарласыңыз. Иә, инстаграмнан хабарлассаңыз болады, тауып алып. Сол арқылы байланыс телефондарымызды аласыздар. Шақырсаңыздар, міндетті түрде барамыз. Енді қазір адам табу қиын емес қой. Бірақ өте қуаныштымын. Сол шетте жүрген қазір эфирден бізді алыс жақын шетелдердегі де қандастарымыз көріп отырған шығар. Сол қуаныштымыз. Сіздің сауалында жаңағы сіздермен қалай ақылдассақ, байланысқа шықсақ дегеннің ар жағында бір жәрдем бола ма, ұйымдастыруға көмектеріңіз бола ма деген сияқты бір нәрсе жатқан сияқты. Оған әрине. Ол кісілер енді Қазақстаннан кімдерді шақыру, ақындардың байланыс телефондарын алып хабарласып тұру деген сияқты көптеген мәселелер бар. Ұйымдастыру жағынан, сол жағынан барлық жағынан көмек қолдауымызды береміз. Ұйымдастыру жағынан болсын. Жақсы, рахмет. Тағы да бір көрермен бар екен. Енді біздің Раушан екеумізге сұрақ қалмайын деп тұр. Көрермендер көп әрине көрермендер. Қайырлы таң. Алло. Үзіліп кетті техникалық. Сендер сұрақ қойсын деп жатыр ғой. Енді Балғынбек Имашевтің осы бір кездерде осы аудармаға да қалам түрткен кездері болды. Қазір ол жақ қалай болып отырсың? Аудармамен әлі де айналысасың ба?
енді оған арасында да қол тимей қалды. Негізі өзім аударманы бітіргенмін ғой, әдеби аударма бөлімін бітірген филология факультетінде. Кейін одан қол үзіп қалып ұстаздыққа қызметте болдық, университетте сабақ бердік, кандидаттық диссертация қорғадық. Кейін университеттен барып мына 7-ші арна ашылып жатқан кезде сол жерде дубляж бөлімінде редактор болып, аудармаға тікелей қатысым болды. Сол жылдары аударма баспасымен келісім шарт жасап, 1-2 үлкен әлемдік классикалық шығармаларды қазақ тіліне аударған болдым. Қазір енді ондай ұсыныстар келіп жатқан жоқ, және уақытында болып жатқан жоқ расында. Енді бәке, біздің көрермендер көріп отырып, осы бәкенің бір айтыстағы бір ең бір қызықты оқиғасын білгісі келіп отырғандар енді аян ғой. Сіздің жалпы өзіңіз үшін ең қызықты оқиға қайсы оқиға сіздің айтыста? Қызықтарыңыз көп қой, бірақ соның ішіндегі өзіңізге ең қызығы? Ең бір ұнағаны дейсің. Кіммен болған, я болмаса осы айтыстың сахнаның артында болған қызықтар? Енді қызықтар көп расында да, өйткені бір 30 жылға тақау, 25 жылдан астам уақыт осы айтыстың сахнасында жүрміз. Ең керемет шақтар мен үшін өзіме. Енді қызық деген бір сәтті күлкі емес шығар. Өмірде естен кетпейтін сондай бейнелер болады. Иә. Ол шетелдерде болғаныңыз міндетті түрде бір қызықтар болады. Бірақ менің айтпағым өзім сағынышымда, өйткені біз эфирден алдыңғы бүгін аға толқындарды көріп өстік те. Қонысбай Әбілов, Әсия Беркенова, Шорабек Айдар, Есенқұл Жақыпбек, Әселхан Қалыбекова деген сияқты апаларымызды көріп, солардай болса, осыларды көруді армандайтынбыз. Бірақ кейін өнер жолымен түсіп, сол кісілермен кездескен кезде сол сәттер ұмытылмайды. Маған әсіресе Қабанбайдың 300 жылдық тойын Талдықорғанда ең алғаш 91-ші жылдар, 92-ші жылдар өткізген кезде Әсия апамыз келіп, бір қазақ үйде сол кісімен дәмдес болып, ол кісімен айтыс деп қол қойды. Мен кішкентай баламын ғой. Сол кезде елдің бір айтыс деген кезде домбырамды алып, мен апаммен айтыспаймын, батасын алсам жеткілікті маған деген кезде, ол кісі де өлеңмен жауап беріп, айналайын құлыншағым деп ақ батасын берген болатын. Кейін Шымкентке бір айтысқа барған кезде Тәушен апаммен жолығып бір сапарлас болдым. Ол кісінің аузынан әңгімесін тыңдасаң, ол кісінің қызықтарын, сол кісілерге деген сағыныш қазір басымда қызық болған кезде, солармен кездескен сәттерімнің барлығы бір бақыт, ешқашан естен кетпейтін сондай бір керемет ғибратты шақтар деп есептеймін. Есен құлағаларымыз бар, өмірден өтіп кеткен Ерік Асқаров көкемді көрген кездерім. Мен тіпті ең алғаш айтысқа шыққан кезде, енді Талдықорғанның баласымын ғой, Талдықорған облысынан Айтақын Бұлғақ деп шыққан кезде, Айтақын өкіз жап жас жігіт екен, бізден де жас екен де қазіргі кезде. Бір қып-қызыл костюм болатын, бір қызыл әтеш сияқты ол кісі бүйтіп жер деп қойып айтысқан кезде, сол кісіге қатты еліктеп, ол кісіні танымаймын енді. Бірақ кейін сол қайлайым деген әуенге саламын, облыста барып айтысып, қайлайым деп жер теуіп айтысқанмын ғой. Жюрилер бір 5 адам отырған алдымда, бір сары жігіт келді. Қалайсың бауырым, жақсы екен сөздерің деп дейді. Айтақын ағамыз ба? Иә, сөйтсем жай костюммен келген кезде ол кісіні танымай қалдым. Айтақын аға екен, сап-сары жігіт, жап жас бауырым деп, сонымен өнерге тәрбиелеп, ақыл кеңесін айтып, айтыстарға ертіп барып сол кісі біраз қолдау жасады. Енді қызық дегеннен гөрі сол кісілерге деген сағыныш басым. Мен қазір шығармашылық дегенге келіп жатырмын ғой. Шоқ тілді Шорабек деген бір мақала жаздым ағамыз 60-қа келген кезде. Енді қазір ойыма келіп жатыр, сол көз көрген ағалар туралы, әпкелерім туралы бір мақалалар ма, эссе жазып тұрсам ба деген ой. Соны бір кітап бізге тағы бір байланысқа шығып жатқан көрерменімізді қабылдап көрейік. Мүмкін болса, қайырлы таң. Қайырлы таң. Аха. Есіміңіз кім болады? Қай қаладан хабарласып тұрсыз? Мен есімім Мегет Сатпаев қаласынан хабарласып тұрмын. Қай қала? Сатпаев қаласынан. Есіңіз кім? Бүгін келіп жатқан ораза қабыл болсын бәріңізге. Рахмет. Бағымда тілегім бар еді. Айта беріңіз. Айтыста ұзақ келе жатсыз. Айтыста өмір ұзақ болсын. Эфирден жиі айтып көреміз деп үміттенеміз. Және бір бұрынғы ескі айтып жүрген әзіл әндерді де айтып жүрдіңіз бүгін бағдарламада. Сәтбаев қаласынан ба барып? Рахмет. Не дейді? Айтыста ұзақ жүргеніңізді қалаймын дей ма? Иә, иә. Айтыста ғұмырыңыздың ұзақ болғанын қалаймын. Сіздің анау кейде бір қоштасам деген сияқты сөздерің шығып қалады ғой. Е, ол да жаңағы пиар ғой. Қалай танымал болу керек деген кезде бір рет айтыста кетем деген кезде бүгін жаңағы сайттардың барлығы маған имаж айтыспен қоштасты деген. Иә, иә. Әзіл өлең сұрап отыр ғой, иә? Енді айтыстағы әзіл шумақтар болған кезде есімде қазір қала ма қалмаймын. Айтайын деген, айтыспен қоштасамыз деп
өзі ресми мен эфирден айтқанға дейін де талай мәрте осы айтысты қоям дейсің, бірақ бір үлкен аламан дүбірдің дүбірі естіледі ғой, осындай болайын деп жатыр қазақ хандығының 550 жылдығына, болмаса тәуелсіздіктің 25 жылдығына, болмаса ал астананың 20 жылдығына үлкен халықаралық деңгейде айтыс болады екен деп сондай дыбыстар дүбірлер естілген кезде адам тықыршып жата алмайды, шақырып қала ма екен, жүлдесін естіген кезде деп қойсаңшы, оның рас енді деп қойсаң. Жүрсін ағамыздың ана Дәулеткерей Кәуұлы екеуіңізге айтқан есіме түсіп отыр, екеуің міне бір кіріп бір шығып деген. Жақсы бәке, бізде тікелей эфир ғой, біздің уақытымыз енді өзінің мәресіне келіп жеткендігін осы жерден Раушан екеуміз өзіңізбен қоштасайын деп тұрмыз. Рахмет. Келіп біздің көрермендермен өзіңіздің шығармашылығыңыздағы жаңалықтармен бөліскеніңізге көп көп рахмет айтамыз. Келіп тұрыңыз, таңғы хабардың есігі әрқашан ашық, студия сізді күтеді. Келе жатқан оразаңыз қабыл болсын, баршамызға қабыл болсын. Рахмет сізге, көп көп рахмет.